Шымкендік балақайлар қаңғыбас ит пен мысықтардың баспанасына барып, қайырымдылықпен айналысты. Олардан макарон өнімі мен арнайы тамақтар әкеліп, қараусыз қалған жануарларға қамқорлық көрсетті. Төртінші сынып оқушылары мұндағы иттердің ерекше екенін айтады. Біз иттерге тамақ әкелдік. Иттер далаға шығып ойнайды. Маған бәрі ұнады. Маған мына жақта тұрған ит әдемі ұнады. Біз иттерге тамақ беріп жатырмыз. Бізге өте ұнады. Нашты иттер өте әдем. Бізге ұнады. Қорғансыз жануарларды көріп, қамқорлық көрсетуге 40 шақты бала келді. Жетекшісі, бұл шара балалардың жануарларға деген мейірімін арттырып, олардың қоршаған ортаны ерекше бағалауына септігін тигізетінін айтады. Бүгін төртінші сынып оқушыларын осында алып келіп, өзіміздің көмегімізді көрсетіп жатырмыз. Мұның басты мақсаты балалардың қоршаған орта мен жануарларға деген мейірімін ояту. Біздің іс-шарамыз өзіндік мақсатына жетті деген ойдамыз, себебі балаларға бұл жер ұнап жатыр. Бұл баспананың ашылғанына 5 жылдай уақыт болды. Осы аралықта қайырымды жандар далада қалған иттер мен мысықтарда келіп, бас көз болып отыр. Мұнда қазір 47 ит пен 21 мысық бар.